Өскемендегі аутизм және сал ауруына шалдыққан балаларға арналған оңалту орталығы жабылуы мүмкін. Өйткені өткізілген тендердің қорытындысына қатысты жүргізілген тексеріс нәтижесінде қателіктер анықталды. Енді екі мемлекеттік мекеме бір-бірімен соттасып жүргенде мүгедек балалардың ата-аналары тегін көмек көрсететін орталық мүлдем жабылып қала ма деп алаңдап отыр. Төрт жасар Әмірхан үшін әлеуметтік орталық екінші үйіндер. Бүлдіршін бұл мекеме ашылған күннен бері түрлі оңалту курстарынан өтіп жүр. Қазір мекемедегі түрлі мамандар сал және аутизм ауруына шалдыққан 27 баланың оңалып кетуіне көмектеседі. Бұл мекеме жеке қор ретінде құрылып, биыл ақпан айынан орталық ретінде жұмысын бастады. Бұл орталықтан біз психолог, логопед, дефектологтың және басқа да өзімізге қажет көмектің бәрін тегін аламыз. Баламның айтарлықтай прогресс байқадық. Түзелу алға жылжу бар. Енді бұл орталық жабылса, бізге өте қиын болады. Қиын болмас үшін облыстық әлеуметтік бағдарламалар басқармасы биылда осы салада мемлекеттік тапсырыс бойынша жұмыс істейтін мекемелер арасында тендер өткізеді. Тендерден ұтқан әлеуметтік орталық мемлекеттен 12 миллион теңгенің тапсырысын алады. Алайда арада айлар өткенде тендерге қатыспаған тағы бір қор орталықтың тәжірибесіне күмәнденіп ішкі аудит департаментіне шағым түсіреді. Құзырлы орган ұзақ тексеруден соң конкурсты өткізу кезінде кейбір ережелердің сақталмағанын анықтайды. Мемлекеттік аудит нәтижелері мемлекеттік сатып алу саласындағы заңнама талаптарының сақталмағанын көрсетті. Осылайша басқарма кемінде 3 әлеуетті өнім берушіге коммерциялық ұсыныстар беру туралы сұрау салуларды жіберді қамтамасыз еткен жоқ. Әлеуметтік бағдарламаларды үйлестіру басқармасындағы жауапты мамандар оңалту орталығы ішкі аудит департаменті анықтаған кемшіліктердің бәрін түзеткенін айтады. Алайда оған қарамастан ішкі аудит орталықтың жұмысын тоқтату туралы биыл шілдеде сотқа шағым жолдайды. Алғашқы сатыдағы сот отырысында орталықты жабу жөнінде шешім шығарады. Шілде айынан бастап мемлекеттен қаржыландыру тоқтады. Бірақ оған қарамастан өз қаржымызға жұмыс істеп келеміз. Өйткені аутизм мен сал ауруына шалдыққан балалардың ем-домы мен оларға көрсетілетін көмек және түрлі жаттығу үзілмеуі керек. Сонда ғана нәтиже болады. Нәтиже болатынын ата-аналар да растап отыр. Егер ақылы қызмет алса, бір балаға айына аз дегенде 80 мың теңге қажет. Жолдасыма жұмыс істейді, что бізге жақсы көмекті осында кеп жүргенімізге. Тегін ба? Иә, тегін алып жүргенімізге. Обычно сол ФК басқа жерге барсаң 3000 4000 тұрады, мында тегін аламыз. Уайымдап жүрміз, мамалар бәрі қосылып, бір-бірлерімізді сөйлесіп, прям уайымдап жүрміз. Сол жаппаса екен деп тілейміз енді. Жабылмау үшін оңалту орталығының жұмысын заңгер сотта барлық құжатпен дәлелдеп шыққан, ал бұл салада біліктілігі жоқ деп тендерге қатыспаған қордың шағымына сәйкес орталықты тексеріп, одан сотқа берген ішкі аудиттің әрекетін түсінбей аң-таң. Вот, собственно, наши все сотрудники имеют. Міне, біздің барлық тиісті сертификаттарымыз бар. Барлық мамандар тиісті тағылымдамадан өткеніне осы құжаттар дәлел. Бірақ алғашқы сатыдағы сот отырысында судья бұл құжаттарды ескермеді. Алғашқы сатыдағы соттың шешімімен келіспеген орталық жетекшілер апелляциялық шағым жазған. Келесі тыңдау әлі өткен жоқ. Оңалту орталығы және департамент пен басқарманың арасында өзара тартыс қалай шешілері әзірше белгісіз. Олжас Керейхан, Дмитрий Пыхтин, Өскемен.